кечеге тарыхый жеңиске катысып пикирин билдиргем. Казакстан. Энди арине көптөгөн жыл аңсаган жеңиш, алтын медаль. Осы біздің еркін күресім тарихында бірінші алтын медаль. Мен көптеген сұхбат берген кезде, тікелей репортаждар жүргізген кезде, олимпиада ойындарынан, әлем біріншілігінен, одан кейін барлық жерде кездесу адамдар айтады, қашан. Мен айтамын, болады. Міне қараңыздар, қырғыздарда қаншама басын түсіріп жатыр, балалар қаншама жүлде алып жатыр, біздікілер қайда, біз қашан болады. Мен айттым, жұмыс істелініп жатыр, дарынды балаларымыз бар, Құдайға шүкір. Бір күні топ деп түсе қалады дедім, міне кеше ғана сондай. Әрине, көңілден шықты. Осы жарыса кетерінің алдында біз қаланың осы спорт күніне арнайы бір марапаттау болды, сол жерде кездескен болатынбыз. Олар неден жасөспірімдердің арасында азия емес, әлем біріншілігінде ол екінші орын алып келді, иә, Иран палуанына есе жіберіп қойды. Неге олай болды деп дегенде, аға кеш бастадым деп, өйткені бір ұпай ұтылып қалды. Қазір көріп тұрсыздар ғой, көптеген айтып жатырмын, аңсаған күткен жылдары осы алтын медаль болды. Ал енді осыдан кейін ұстап көріңіздер, еркін күрестен. Енді ана бастамасы бар ғой. Кеше талай сенсациялар көп болып отыр, Садулаев ұтылды, Снайдер ұтылды, қазір күресте уже бір не процесс? Кеше иә оны түсіндім, сұрағыңызды түсіндім. Ана Берен Лайф оның алдында сұхбат берген болатын, сол кезде мен айтқан болатынмын мысалы. Неге бір Адилев енді оны біреуге жаманды қастандық жасаймын деп айтқан жоқ, кезінде бізге де сондай психология тұрғында сондай бір не дұрыс бағытта емес сондай бір нелер үйретті да, сондықтан олар міндетті түрде адам баласы жеңіледі. Оның уақыты келіп қалды мүмкін Садулаевтың. Уақыты келді, жастар өсіп келе жатыр, жас буындар мысалы кеше ғана Тажуддинов болсын, біздің Ризабек болсын, бұл жаңа буындар шығып келеді. Жастық бәрібір өзінікі. Иә, алады, бәрібір алады. Бірақ мен кеше олармен тікелей байланыстамыз, аналитиканы таңға дейін жүргізіп, Пакистанның палуандары, жаттықтырушылар бәрі мысалы соны неге зерттеп, бәрі анандығы неден болды екен деп, сол кезде айтты, сөйтсе оның мойнына жарақаты бар екен. Иә, мойнына жарақаты бар. Ұшып кетіпті ол, Москва уже дереу бір не жасау керек деп, сөйтіп ұшып кетіпті. Азамат Дәулетбек туралы не айтасыз? Екі рет қатар. Осы жарыстың алдында болжау сұраған кезде мен айттым, осы нағыз бабында піскен, қазір осы Дәулеттен күтуге болады.